Хей, бәріңе сәлем, достар, сенімен мен достар, мен қасымда Кристалл. Сәлем, достар, менің атым Кристалл. Бүгін біз паркур ойнайын деп жатырмыз. Мына салын басып қойып та. Сен басып қойсай салын. О, екінші раунд. Ух ты, жасыл бас. Ух ты, біз қай әлемде? Паркур. Не болды? Уа, от жақсы ғой. Қашшы? Ой, бірінші раунд ұтыла салдық қой, бірінші попыткада. Сотты күте тұрыңыздар, күшті нәрсе болады ағасы. Если басып жегенше басып жемейміз. Қайтып. А, Өте берейік видео. Қол сөзбестен. Ой, бә. Деп ұрайын десем. Ұлғым кетті мұнда. Қолым қысып тұрады да қалып десін. Е, Сонда. болды қалай? Мә, түсінбедім. Үй, жатып кеттім. Көрдіңдер ма видеода? Давай ақшаға. Е, анада жителді басып өту керек қой. Мен түсінгенім сол. Түсінге сол болды ғой. Мен бірінші попыткадан өте алмай жатырмын. Ойбай, сен жоқ болып кеттің ғой, а? Иә, болдың ба? Ө, болды, достар, мынау көп отыр. Бірақ мен сендерге бұндай видео түсірмеген едім да, ол Кристалдың видеосында еді, иә? Ишек басы менің мықты ойнағанымды көрмей қалды, иә? Көрмедім. Ой. Бірінші раунд құлаймын. Мен абондаймын. Ой. Ойлансай, мен мықты паркурист едім ғой. Ескейміз. Қаламақ. Шерлеп кеттім, ше, достар. Мен айтым сонда шешпен өте беріп кішкентай нәрсе болса. Ой, мә. Конечно, сен қорқасың. Екеуміз бірде құладық дегенде. Ой, бә. Давай, Екеуміз бірде жылдамдық өте құладық. Тоқтамай. Разгонмен. Осы сен айтпашы, қара. Десем, сен Еба! Разгон болды. өттің ба не екінші уровеньге? А, ол разгон болды. Мә, достар, мен жете алмай жатырмын. Надо что. Е, қисық жүріп кетеді ғой. Осы новый телефон болғаннан кейін ше, қисық жүріп кетеді ше менде. И басылмай қалады дегенде. Бірінші раунд құладым ғой. Достар, күте тұрыңдар. Давай, давай, разгон болды. Мә, мә, yes! Yes! Болды, достар, енді қолым таймайды. Мен не кигенімді біледі ғой Кристалл. Мә, налпачик, иә? А, мен ана жедел барьер ғой айтпақшы, есіме шығып кете салған ғой. Мен өтіп болғаным. Мен ше, мен вообще сенен мықты едім. Мен жоқ болғаным, сен мен оған келіп тұрсың ғой енді. А, мына напальчик жақсы емес ше. Майнкрафт ойнаған ұнамаған екен ғой. Бәсе. Менің әкем де анам да Нұрсұлтанда. Бәлки артқа жүріп қалсам. Өзі жемады. Қисық екен ғой. Маған оңайсыз болып жатып біле жема. Қатып кетті. Менде де сондай қатпайтын болса қандай болады екен. Ұтайын тұрсың ғой жоқта. Мен ба? Иә. Мен де ұтайын тұрмын. Қататын телефонымызды. Сол осы жерде бедің десем, көріп тұрмын қайда екен. Болды, достар, қараңыздар. Енді бұны күтпей жоқ болып кетеміз. Салам алейкум. Ой, секірмейді ғой. Ай, көзіме бірдеңе кіріп кетті. Үйде тым ұзаққа бармасын. Минутта болған шығар енді. Бармайды. Сен үшін бармады. Мә, какой я. Мне пачакоя. Мне вона тип-тип. Бара бара бара. Ка-ка-ка-ка. Давай, мә. Мына бар, давай. Эмоция өтіп түстім. Ай, көзіме бірдеңе кетші. Давай, бар. Ой. Е, мен арта? Өзімен өзім құлаған Асықпай өтем. адам. Разгонмен өтемін. Разгонмен өтем, давайте. Видео қатты ұзақ болып кетпесін. Тез өтіп, өтіп. Ай, не болып кетті маған. Мына қисық, мына телефон новый болған үшін ше, қисық басылып кетеді ше. Неге де новый болды енді? Ана ше, Бұрынғы түзу телефоннан жүгіргенде ше, бұлар мынандай ғой, түзу жүгіресің ғой, иә. М? Е, мына настройка қойылмай тұр ғой. Настройка деппін ғой, спайн-пойнт. Қашшы сен? Мына спайн-пойнт қойылмай. Мен новый телефон қатты үйрене алмай отырмын. Жаттығу керек сол үшін. Онда мына маған спайн-пойнт емес. Мен асықпай өтем. Онда достар болды, мен асықпаймын. Мен де шетпен өте алмайды екенсің ғой. Шетпен өте алмайды екенсің ғой. Шетпен өте алмайды екенсің ғой. Асығам болды. О, молодец. Видео бастай салысымен құлаймын ба әйтеуір. Деме бәле. Мама, ол кетіп қалды. Бә. Давай, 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 давай. Мен ақ құлай салдым. Білмеймін. Қоя салғам. Мен де қоя салғам. Өзімен өзі жүріп кетеді. Мен шетпен тостап басылмайды ғой. Сен ұрам. Бір. Не болды? Сөйткен кезде ғой. Ей, мынау өзімен өзі қисық жүріп кетті. Мен давай сені қашамын. Видео мынау мынау спайн-пойнт қойған көрсетпейді. Мен басты. Е, сен мен спайн-пойнт қойғаннан кейін сенікі де қойылып кетті, иә? Сен негізі өтпедің, иә? Иә. Иә. Мен спайн-пойнт қойған едім, достар. Мына негізі Өтіп қойдым мен. Өзім айтаға драконға келіп бас. Бір секунд болып өтіп қойдым. Ой, молодец. Ол өтірік емес, шындық енді. О, мынау. Бұрылып кетті, видеода көресің ғой. Достар, өте алатын шығармын деп ойлаймын. Қисық жүрмесе еді да. Десем шынымен өттім. Десем. Уф. Ай. Өзіме жақсы деп егем. Деп етпедім, мен құладым арқам. Мен өте алмай болып кетіп тұрмын. Достар, мен кристалды. Ос. Енді Ол бұрылып кетті сапсайғанша. Мен салсам алмас. Отан от беремін ғой. Сені біздің сыныптағы бір бала мақтаншақ секілді болып кеттің ше. Достар, бұл ше негізі бұл паркурдың аты вилагер паркур ғой. Әр жерде жителдер қойған ита бұл жителдің басы. Жител демей вилагер десем, ол ағылшынша ғой, иә, орысша сөйлейді. Аташа не қандай екен? Ол вилагер. Ауыл тұрғындары ғой. Мен жаққа келген көзің шатасып кетеді. Конечно, мен паркуристпін. Уә, достар, өз өзін жамандап жатыр, иә? Иә? Менің де ғой. Ауырып кете ма? А? Мен өзім бомба деревіне үйреніп қалдым, бұл қатты өтіп қаламын. Достар, әрең дегенде келдім. Мұзды сырғанақтан ішіп былайсың. Ана жақта бір жедел тұрса, не үшін? Бомбочка аттым. Мына дәл ортасынан түседі екен. Кристалл қайда? Ана кім? Жоқ. А, ана жүр ғой. Құлай бер. Иә? Мына жителдің қасына барып көрейік. Не істеп жатыр ол? О, мен мына құлап жатыр. Ең оп-оңай паркур, достар. Болды, құламай, міне айттым, бітті. Осы шын өмірде адамдар мынаның үстіне қалай тұрады, достар? Ойландың ба? Видео қызықсыз секілді шығып, кристалл азыр. Міне кристаллың дауысын естіген шығарсыз. Уф, достар, өлгенше жүрдік қой бұл жерде. Енді айта алмадым. Екінші бөлім шығарамын ау. Осы жерден тоқтап па. Просто мына адамды өлтіріп жібереді паркурларды. Достар, өлеме. Достар. Ана житель. Сен мен жаққа келген көрінбейтін бол. Ай, достар, мына қызық болып. О, мына житель бір команд блок қасында тұр да, и су тұр, и табличкада бірдеңе бірдеңе шірдеңе деп қойған. Табличкада стрелка тұр. И астында бір жас. Табличка дейді. Ой, достар, не вали. Ендеше осымен видеоны аяқтаймыз ба? Иә. Кел маған тіпі жаса, бірге видеоны аяқтаймыз. Спонтан қойылып кетеді. Арама. Өзің жерін білесің бе? Сау болыңдар, достар. Мынаның қайсысын?